Жол аксестері ұлттық сапа орталығы директоры жолдардың сапасыз жасалу техникалық бақылаушылардың салғырттығына некенін айтады. Сондықтан тексеріс барысында жыл сайын 8-10 тех бақылаушыға айыппұл салынып, өрескел ақаулары үшін лицензиясынан айырылған. Біздің жолда несі қызметі өте жоғары, полномочиялары. Бірақ жұмыс істемей жатыр. Мына техникалық қадағалау дейміз, технадзор, бәріңіз білесіздер. Олардың міндетіне кіретін входной контроль дейміз, кіріспе контроль. Олар мына осы жолға пайдаланатын құрылыс материалдарының жолға келмей жатып тексеру керек. Ол жаңағы уже құрылыс жүріп жатқан кезде әрбір келіп жатқан асфальттың температурасын өлшеу керек. Әрбір катоктың дұрыс сол жерді басып жатқанын есептеу керек. Өкінішке орай біз барамыз бірде бір жаңағы технадзор, техник қадағалаушы жұмысты міндет өзінің атқарып жатқан жоқ. Дегенмен 2022 жылы Шымкент қаласында жол құрылысы барысындағы ақаулар сан азайған. 2021 жылы жол активтері ұлттық сапа орталығының тексеріс жүргізуі кезінде 180 объектіден 307 ақау анықталған болса, биыл 8 айдың көрсеткіші бойынша 198 кемшілік белгілі болды. Тексеріс кезінде көбіне жол жиектемелері, бетонның сапасыз қиылуы мен жол белгілерінің дұрыс қойылмауы сынды қателіктері орын алған. 2021 жылы біздің ұлттық сапа орталығына 100 миллион ақша бөлінген болатын, 180 нысан болды. Құрылысының сандары. Оған біз 291 рет жолға шығып, 307 кемшілікпен ақаулар анықталды. Биылда 100 миллион ақша бөлініп жатыр. 205 нысанға бардық. 239-дар жаңағы рет жолға шықтық. 198 кемшілікпен ақау анықталды. Енді қараңыздар. 1200, 300, 139. Сондай қаланың ішкі көшелерінде салмағы 20 тоннадан асатын жүк көліктерінің жүру жолдың сапасына нұқсан келтірген. Себебі қала орталығындағы жолдар тек 13 тонна салмаққа есептелініп салына деген мамандардың сөзінше, бұл саладағы тағы бір маңызды мәселе ол жол құрылысы мен сапасын зерттеушілер арасында кадр тапшылығы. Проблеманы шешу үшін айтулы орталық бүгінде жоғарғы оқу орындары студенттерін арнайы практикадан өткізіп, зертханаларда еңбекке алып жатқан көрінеді.